Индонезияның Суматра аралында Синабунг жанартауының атқылауынан қаза тапқандар саны 16 адамға жетті. Марқұмдардың арасында балалар да бар. Бұған дейін 11 тұрғын көз жұмған еді. Тағы бірнеше адамның денесін күйік шалған. Жарақат алған оларды құтқарушылар тауып ауруханаға жеткізді. Синабунг жанартауы өткен аптада оянған. От шалын 2600 метрге дейін жетті. Жергілікті билік апатты аймақтан 30 мыңнан астам тұрғынды қауіпсіз жаққа көшірді. Қазір олар мектептер мен арнайы тігілген шатырларда тұрып жатыр.